Ресей тарабы 6 мектеп пен бір балабақшаны Қазақстанға қайтарып берді. Енді Байқоңырдағы бұл білім ордалары еліміздің білім және ғылым министрлігінің бағдарламасы бойынша қазақ тілінде оқытатын болады. Бұл туралы бүгін бірінші вице-премьер Бақытжан Сағынтаев ресейлік әріптестерімен болған кездесуден кейін айтты. 6 мектеп пен бір балабақша жағдайы туралы 2014 жылдың желтоқсанында екі жақты келіссөздер жүргізіліп, соның нәтижесінде биылғы күзде Байқоңырдағы бір топ балалар қазақ мектебіне барады. Ал ол үшін 20 тамызға дейін барлық шешімдер іс жүзінде орындалуы тиіс. Сондай-ақ 2010 жылы салынбақ болған жаңа перзентхананың да қай тарапқа өтетіні анықталып жатыр. Ресейліктерге 2050 жылға дейін жалға берілген Байқоңырда тұратын 73 мың халықтың бар болғаны 60% Қазақстандықтар екен.